бір қатысушының экс-махабаты студияға келеді. Не үшін, неге, не дегісі келеді? Әділет. Жоқ, негізі сағанда сәйкес көй, бір қатысушының экс-махабаты деген, е? Why not? Негізі, ондай нұсқалар көп сәт шықы мұрда. Масалы. Масалы дәулет. Масалы дәулет. Иә, масалы әділ. Мысалы дәулет дегенде, мысалы қалай, бұлай ғой енді, енді сыртта кездесуді доғарып қыз, іште кездесейік деген бе. Жоқ әлде анасының ойын өзгертем деген ниетпен бе. Қалай ойлайсың бұл назым? Сыртта кездесіп жүрген жоқпын, Шахмырза. Мен айттым ғой, тоқтаттым, бойша жауап бермеймін дәулетке. Жоқ, дәулет жайлы бізде нүкте қойылған бұл басқа біреудің экс-қатысушы деп ойлаймын. Дәулет емес. Ал дәулет келісеші? Жоқ, бізде нүкте қойылған. Енді нүктені қанша жерден сен қойсаң да, ол көп нүктеге айналып кететінін біледі ғой дәулет, келісеші? Және де мен оған бұрында айтатын, барлық проблемалар шешкеннен кейін ғана көре жатамыз, бірақ... Барлық проблемаларым шешілді. Болды, мен де қымызға көштім десе. Олай тез шешілмейді. Келісеш? Жоқ, дәулетке айтқам сырттам, мен... Ай, сөйлеспейді дедіңдер ғой ішінде. Кеше сөйлесейікші деген мен айтқам, сөйлеспейміз, нүкте қойылған екімізде еш нәрсе шықпайды дедім. Деп сөйлестіңдер? Жазған жауап бердім. Мүмкін шекарадан арген келген шығар. Иә. Мен кеше Шахмырза, өзім түнде ауырып жатсам, маған жағаласып сол, дәулет те жазды, Айбек те жазды. Екеуіне де айтқам, маған жазбаңдаршы. Подельницы жазған ғой, маған жазба. Екіншісіне де айтам, маған жазба. Жоқ, бұғаттап тастасаң болады ғой? Сен чат ашып қойсашы. Заблокируйте тастасам ол. Чат аш. Заблокируйте тастасам, жестоко бола ма деп. Тем более, бір ортада жүрміз, бірақ мен мүлдем араласқым келмейді. Сонымен, Аружан 31 деп отырсың ғой, е? Бәлкім біз сендердің жаңа жоспарларыңды біліп, аргенді бүгін Бішкектен бір сағатты алдырып алған шығармыз. Қайдан білесің? Әзі болатын едім. Дәл бүгін үйленуге ұсыныс. Дәл осы киіммен. Жоқ, киіммен ауыстырып кетсе болады екен деп. Мүмкін құлпына келген жер. Жоқ, құлпына. Ой, Арсен келмейді, құлпына келмейді. Әрсен ән айту үшін келуі мүмкін ғой? Ән айтса, иә, есігіміз әрдайым ашық. Сіздерге кім айтты, экс-махабаты дәл сол адамға қайтадан оралу үшін келіп тұр деп? Жай келді дедік. Ол неше түрлі мақсатпен келуі мүмкін студияға? Жай келді дедік. Экс-махабаты? Әділ немесе Арсен екен біреу. Нұр дәулет бекен, ә? Бәліш бекен, бәліш бекен. Мүмкін. Бас шайқаған ол не, келмейді деген сөз бе, не айтып атсың? Мен ол адам келет деп күтпейім да, білмейм, келгені қаламайым өз басым. Неге? Жоқ, болды. Саған келіп көтер несі бар оны? Маған емес басқа өруге ма? Келе берсін маған бәрібір. На жаққа ботан бейін салып көтетін шығар. Маған бәрібір келсе, келе берсін, қуаныштым келсе. Мүмкін Нұрбол келген шығар. Ой, сен қақтан білесің? Осылар ше, бір андай, бір түрлі әңгіме айтады, оның қызы бар ғой, мен Инстаграм көріп отырам. Сенің неге бақылайсың ғой, Нұрболды? Құмандар, сенде мыналар вообще жерден алып қоя салады, е, сұрақты. Көзің бар, көре салады, мен тем более, а детектив дедіңіздер ме, дедіңіздер? Ой, детективке нетпе қой, қол сілтей сама. Көрдің ғой? Жоқ, менің ойымша әділ, немесе дәулет, немесе нұрдәулет келген сияқты жанрдан. Біздің жаңа тарап кішкене бүлдіре қоймайды, бүлдірсе осы ескі тарап қой деп ойлаймын. Кім айтты, мына жерде ағырке сендерге керек емес болса, маған керек деп келген шығар. Шахмырда сіздер мен бүгін әбден қинадыңыздар ғой. Немеге қиналмайды екенсің? Сен түнде қиналмайды екенсің, неге қазір қиналып отырсың? Вообще олай ойламаймын. Бірақ қатысушылар біз танитын адам деп айтқан жоқпыз ғой біз, е? Мүмкін ол біз танымайтын экс-махабаттарының бірі шығар. Неге дастан дедіңіз? Неме дастан дедіңіз? Дастан? Тыпыршып кеттің ғой? Жоқ,
Мен топтың жоқтан жерде бәрі дастан деп. Сенің экс махаббатың деген кезде бір топ қыз кіріп келіп тұрмасын мына жерге, студияға сыймай. Жағалде Мәриям біреуді таңдап келді ме? Мына жерде мен Мейірбек дайын танысуға. Маған келсінші деп. Кім болса да келсінші, құдайы танысам любоймын. Жоқ, енді не үшін келгенін айтқан жоқпыз, бірақ келгені ақиқат. Бірнеше мәрте әділ деген ойлар шықты мына жерде, Мадина. Олжас, микрофонды ала бер автоматты түрде. Мадина. Едесіз, Шақмырза. Азизаға үшінші микрофонды бере салыңдаршы. Әділ келсеш. Иә, келсін. Кетесің ба? Қала ма? Қалады, иә. Келсе қуана-қуана қарсы аламын негізі мен. Қала ма? Қала ма деймін? Мадина қала ма? Болмаймын дедім, бірақ ол жаста соңғы шешім деп айттым. Иә, менен соңғы шешім. Азиза келіп, бірақ саған келмесеш. Айтарым жоқ. Сен кеше ғана үйленуге дайын тұрайдың? Иә. Бірақ енді басқаға келсе, ойбай жүгіріп, барып, жолқылап, менікі деп айтпайтын шығармын. Бақытың үшін күреспейсің бе? Білмеймін, көру керек. Біз былай жасайықшы онда. Кім келіпті, нақты бір қатысушының экс махаббаты деп айттық. Не үшін келді, қандай ниетпен келді, не істегісі келеді. Байқаңыздар, біз шымылдықты жапқан жоқпыз. Танысу үшін келсе өйткені, шымылдық жабылу керек. Сонымен, Дәулет пе? Әділ ме? Арген бе? Арсен бе? Мәриям ба? Махаббат ба? Махаббат ба? Бәрі бар ғой. Махаббат ба? Ондай болса тізім тізіп тастау керек қой. Осы күнге дейінгілер бәрі кім бар, кім жоқ. Бірдеме деді Нұрлан, бірақ естімедік не деген. Бейтекші біз. Қазір редакцияда аң-таң шығар. Менің ойымша, біз әуелі қатысушының экс махаббатын студияға шақырайық. Содан кейін біраз әңгімелесейік. Не үшін келіпті? Қандайтың ақпараты бар екен? Сүйтеміз бе? Қалай өлейсі? Енді болды ғой, шаға айтып қойдыңыз ғой. Жоқ, басқаша да жасауға болады. Жоқ, осы жолмен жүре берейік. Сонымен ба? Сүйтейікші. Ендеше, дайынсыңдар ма? Иә. Дайынсыңдар ма? Ортаға онда келген мейманымызды шақырайық. Жаңа жасың құтты болсын, Әділ. Рахмет, рахмет. Кел жайғасы отыр. Сонымен Әділ не үшін кепті деген сұрақ әлде ашық. Әділ келді сонымен. Бірақ келу ықтималдығы талай болуы мүмкін ғой, ә? Азизаның өткен жолға айтқан әңгімесін естіп келуі мүмкін. Мадинамен тақырып бітпегеннен кейін келуі мүмкін. Ол жаспен әңгімелесуге келуі мүмкін. Қолына гүл алып. Бәлкім.
осы сәттен бастап мен жаңа қатысушымын деп жариялап келуі мүмкін. Неге жоқ, е? Иә, гүлдер мүмкін маған шығар. Бірақ Адыл. Мына жақта Балназым деген нұсқа айтылып жатыр, қызық. А, Балназымға келді деп. Негізі Балназымға келіп, бірақ мына гүлді шоқтар ақ болып тұр ғой. Мадинаға сыйластықпен деп сыйласам ба екен деп. Мен солай бір егер қызыл гүл болса, не Балназымға, не Айзошқа беретін еді қызыл гүл болса. Бұл сыйластықтың белгісі ақ гүл, сол үшін Мадина деп тұрмын мен. Әділ красавчик, Мадинаға сыйлаш. Мына жерде Олжас айтқан, келсе өзім керемет қарсы аламын деп. Иә, иә, ешқандай бір нем жоқ. Қош келдің Әділ. Бірақ Мадинаға ақ емес, розовый гүл ұнайды. Иә, мен ғана беремін. Сен Мадинаға қандай гүл беру керек дегеннің кеңесін айтып отырсың ба? Жоқ, кімге? Абылайға айтып отқанмын ғой мен. Авария. Авария. Маған айтып тұр, Әділге қарап айттың ба? Мен Абылайға айттым деп. Бүйтіп Әділге қарап, Абылайға айтып отырмын деп ше. Әділ қалайсың? Жақсы, жақсы. Мына жерде интриганың көкесін жасап отырмыз ба? Иә. Әділ, былай ғой, өткен жолы көрдің бе эфирді? Мына жерде сенің туған күніңнен кейін қатысушылар сенімен қосып кәдімгі құндыздың кабинеті бар жерге тойлауға барыпты. Оны біраз талқыладық. Ол жерде Ербол біраз сөзге қалды. Содан кейін жаңағы Азиза екеулеріңнің әңгімелерің жарасқаны жайлы айтқан еді. Мен жалпы ол туған күнге Әділ маған жігіт ретінде ұнағаннан кейін не дейді екен, бірдеме болуы мүмкін бе екен деген оймен бардым деп те мойындады. Солай ғой, иә Әзіз? Иә, бақылап көрейін деп бардым. Бақылап көрейін деп бардым дейді. Қатысушылар жан жақтан түсірді сендерді. Жарасасыңдар, жарасасыңдар деп. Бірақ Мадина сол кезде айтқан еді, Әділ келсе мен кетем деп. Сонымен Олжас айтты, жоқ, Әділ келсе сен кетпейсің деді. Бұл әңгімелерді естідің ба? Иә, шет жағасын естідім. Қалай қабылдадың Мадинаның Әділ келсе мен кетем деп айтқанын? Білмеймін. Бәрібір болды. Бәрібір болды? Иә. Біз өткені мына жерде айттық та, енді сендер Олжаспен танысып жүрсіңдер. Әділдің көзінше деуге де болады, өйткені Әділ бағдарламаны бақылайды дегенмен. Енді Әділ сендердің көздеріңше өзі басқа қызбен танысса, немесе қатысушы болып келсе, әділетті емес пе деп, қалай ойлайсың, әділетті ме бұл? Әділетті, иә. Әділетті, иә? Иә. Сен өз бақытыңды іздесең, олар өз бақытын іздесе. Иә, өйткені өзімнің де ары қарай жалғасып жатқан өмірім бар. Қатысушылар әділетті деп ойлайсыңдар ма? Иә. Мейірбек, не дейсің? Иә, Әділ, қош келдің. Сен келгеніңе өте қуаныштымыз. Бірақ менің ойымша ана кезде Балназым мәселесінде Мадина айтып кетті ғой, сәт на мое место деген сияқты. Сол күн бүгін туған сияқты, өйткені Әділ Азизамен емес, Балназыммен көбірек жарасатын сияқты. Шынымен де өйткені Мадина мен Әділ жұп болып жүрген кезде де Балназым әрқашан да әділетті, әділді түсініп қолдайтын еді, мысалы, мә, не деген идеалды жігітті бағаламайды деген сияқты. Сол үшін Балназыммен таныссаң күшті болады. Жоқ, жоқ, Балназым. Мейірбек, сен қызықсың, бір болайықтың. Бізді ше, бір әр қызды тықпайлап, зачем деймін? Мен өзімнің досымның бақытты болған қалайым. Балназымды өткіз жіберемін өзім. Бірақ өзінің таңдауы бар ғой, ер азаматтың. Балназым, Балназымға негізі дәулет жібермейді, Азизаға келген сияқты 100%. Әділге негізі Балназым дәулет жібермей ме, жоқ әлде сенімен танысқым келеді десе? Дәулеттің түк қатысы жоқ, бірақ Мейір, Әділ мен үшін сен сияқты. Сен сияқты дос, сен сияқты. Жоқ, Балназым, я хочу, чтобы сен өтіп кетті, понимаешь? Мен сен бақытты болуға лайықты. Мен саған өткен жолы айттым ғой, Мейірбек, бұл әлемдегі дәулеттен басқа жігіттер дәулет болмаған үшін кінәлі деп. Жоқ, Шахназа, мен Балназымды өзім тұрмысқа беріп, ұзатып. Кімге? Табам өзім, Шахкенізді уайымдамаңыз. Балназым деймін, мынау сізге. Мені тапқан түрің осы ғой, мен сияқты, сен сияқты деген әңгіме. Өтеді Балназым, Шахкенізді уайымдамаңыз. Әп-әдемі красавица ғой. Оны алып қашпасаң болмайды. Болашақта мияуламай күшті өзім тәрбиелеп аламын. Мынау сізге жігіт тауып беремін. Онда өзің алсаш.
Жоқ, мен досыммен өзім ұзатам. Мияуласам да жігіттер мен артынан жүгіреді ғой. Меня добивается не так, чтобы өзі там жазып, суретке түсіп, отмечать етіп, не такое. Және де Әділ екеумізде бір-бірімізге симпатия жоқ. Ал кім өзі жазып, суретке түсіп, отмечать етіп жүрген? А? Ау? Кім? Жоқ, қызғаныш емес. Жаңа маған өзі рекламада айтады, сенің қалдықтарымен жүрмейді маған. Это раз нормально, это унижение для тех, которые мимен жүрген жігіттерді унижать етіп тұр, понимаете? Және де өткенде маған қанша тиісті ғой. Қалай дедің, сенің қалдықтарымен жүрмін деп айтты Құндыз дейді? Я маған жарнамада солай айтты. Және де мен сізге жаңа айттым ғой, маған түнде жазған деп. Неме айта бересің соны, неме айта бересің, естідік уже мың рет дейді. Ол қызғаныш менде ме, ода ма? Маған да бәрі бір ғой, бақытты болсын. Мен наоборот, Абек маған жазбашы, жазбашы маған деп жазам. Мен бәрелерді куәгер болдым, Шахмырза, өз құлағымен естідім, әңгіме расымен де дәл балназым айтқандай болды. Айбек маған жазды деп айтқан кезде болды, айта бермеш болды. Білдік саған жазғаның не болды деп кәдімгідей бір қызғаныш ноткасын байқадым. Мен шынымды айтам, кешір мені Құндыз. Және екінші сөзіңді де естідім, біз балназымның қалдықтарымен жүріп жүрміз ғой мына жерде деген, оны да естідім. Енді бұл сөздің жанама нұсқасын өздеріңіз айтқан болатынсыздар, неге балназымға ниетті болған жігіттер Құндызға да ниетті болып жатыр деп айтқансыздар. Бірақ мен грубый түрін айттым да, бірақ қалдық деп айтқан жоқпын, қалған деп айттым. Балназымнан қалған жігіттер. Негізінде Айбек, вообще балназым сенің қатысың жоқ, сен өзің без микрофона Мейірбекке айтқызып отырдың ғой, айтшы маған жазғанын айтсай маған деп кеше түнде деп. Ол жазғанын кім? Балназым, мен де көрдім ол жазғанды. Мен соңғы рет айттым, мен жазғанын көрдім. Сол кезде как раз балназым тақырыбында әңгіме айтып отқан кезде, сол тақырыптың барлығын мен білемін, Шахмырза. Оны не үшін айтасың деп. И және де қазір мынау қызғанбай отқан қыз ба мынау? Мен бір қыздар секілді суретпен салып отметить етіп қоймаймын деп жатыр. Сол үш жігіттің үшеуі де жоқ қой қасында. Айбек өзі қашты. Сенен, если честно сказать, Дәулет артынан өзің жүгіріп жүрсің. Дәулет сен артынан, сен Дәулеттің артынан жүгіріп жүрсің. Осын алда бір күн кемеген кезде мен алып қашайын деген. Сен де оны бәрілерде осын білесіңдер. Айбек сен ба? Жоқ, Шахмырза. Өтірік сөйлеуді сенің Дәулетің Айбекке айтып жүр ғой, маған вообще балназым керек емес деп. Сен соны тыңдамайсың да? Конечно, Айбек өзіне ыңғайлы қып айтады. Дәулеттің артынан өтірік сөйлейді. Сен Дәулеттің артынан жүрмей ол Дәулетті спроси, что ол айтқан. Айбектің айтқан сөзіне сенесің ба? Дәулетке сенбеймін сені, мен Дәулетке сөйлеймін. Сонымен Дәулет сені керек қылады екен. Ертең я еще қымбальзым да? Әділет те, Айбек те, Дәулет те, ертең үйленеді десе үйленеді маған. А саған жоқ. Саған жоқ, жаңа Айбек сен сұрайды ма? Әділет, ондайың бар ма сенің? Әділет, балназым, бейтші, таныс бош. Жоқ, Шахмырза, қыз негізі бар нәрсесімен мақтану керек. Егер де солай болса, үйленіп кетсін, бақытты болсын, бұл басқа ештеңе айта алмаймын. Мен сындыра алмаған жігітті балназым сындырсын, болды. Мен сынбағам, Әділет за мной 3 года бегал, если что. Мен саған айтқан қарамай, мен сындыра алмаған жігітті. Егер де, және де ол маған үйлену ниетімен қарады, Айбек те үйлену ниетімен қарады, алып қашайын деген, Дәулет те үйлену мақсатымен қарады. Егер де мен өзім дайын болсам, тормоз болмаса, мен мойындаймын, мен өзім задний беремін, потому что... Негізінде, балназым, түсініп тұр, мақтанатын дүниені ғой, мен дұрыс естімей қалдым, сен айттым, егер де мен сындыра алмаған жігітті сен сындыра алсаң, онда мен керісінше қуанамын сен үшін. Бақытты бол, шынымен де. Болды ғой, енді не ол соншама мақтанды деп өзің ғой. Мен субботаны күні көрдім. Вот, сенің көз жасыма тиетсің сол күні. Бүгін сен жылаводсың, видишь? Кекшіл бар ғой, Шахмырза. Жесің бумеранг. Мен кекшіл болайын, жарайды. Бірақ жесің бумеранг. Жарайды, бұл жерде енді балназым өкініп отыр ма, Айбекті жіберіп алдым деп. Жатырыңызшы, кім балназым Әділетке қарап қолыңды бүйтші көлек келе ме екен? Бүйтті ғой. Келмей ма енді, қайда отырсың, Әділет, қасына отырмайсың ба? Я не хочу. Я сама его... Қоя сал, келмейді ол саған айнақ. Жүр, сендер, қыздар. Сөйтекші, бүкіл жігіттерді тұра тұрыңдаршы, мына жерде нақты келіп отырған Әділ бар. Әділ, не үшін келдің? Негізі, Бажока. Ана, да, реально, мен досым. Да, ничего лишнего, Оля Макконзер. Мен нақты келгенім, ол... Шуламаймыз. Шуламаймыз.
көрдің бе Айбек жігіттер қалай жасайды? Сыртта танса да мойынмен көтереді соңын. Негізі, негізі әділді толықтай негізі қолдайым. Нағыз мені махаббатты бағалай алатын қызға келдің, брат. Не дейді, біреудің бақытсыздығында бақыт құра алмайсың дейсің бе, Бербек? Осындайды естіп қаласыз айтыпты. Мен айтамын да, на чужом счастье не построишь деген қаз. Орынды бола ма, орынсыз бола ма? Как вы думаете, құрметті қатысушылар? Яғни бұл Азизаға тигізіп айтып отырғаным ба? Енді қараңыздаршы, болып кеткен ара қатынас. Сонда да андай прошлыйдың андай несі лебі болып тұрады да, мысалы шығып Мадина бетіп, иісі шығып Мадина аларып қарап деген сияқты. Жалпы сен сондай бір андай негативный энергетикаға дайынсың ба, Азиза? Мен атың Азиза. Мирбек, ол жайлы, мы вроде в хороших отношениях, да, с тобой? Я что-то против говорю? Все хорошо. Шагеме сұрақ. Смотрите, мен Азизаға уже айтқам, дайынсың ба, дайын емесің ба ондайға деп. Бірінші күні біз сөйлескен кезде, я намекнул, что я приду. Почему? Да, вопрос. Потому что мен... Я почувствовал заботу, которую не чувствовал последние полгода. За забота. Азизаның тарапынан қамқорлық байқадым. Соңғы жарты жылда сезілмеген қамқорлықта Азизадан байқадым. Қандай қамқорлық мысалы? Не знаю, өзінің поведение и отношение ко мне. Вот. Қалғаны... Много вопросов могут задаваться и задаются мне, например, да. Сожагнан, прошу, чтобы эти вопросы не затрагивались, такие как Азизанын өткен уақыты, да, это мне неинтересно, потому что мне интересно, как она будет себя вести со мной сейчас. Вот. Следующее. Әділ әдеттегіде біздің студияға кіре салып, өзіңнің шарттарын тізбектеп бастап жатыр. Мен келдім, менің шарттарым бойынша жүрулеріңізді өтінемін. Маған мынандай сұрақтар қоймаңыздар, мынандай сұрақтар қоймаңыздар. Мен қандай сұраққа жауап бергім келеді, тек соларға жауап беремін деп отырсыз ғой. Бірақ әділ, бұл жерде өкінішке орай студия сіздікі емес, және біз қандай сұрақ қойғымыз келеді, қатысушылар қандай сұрақ қойғысы келеді, оны қояды. Және оған жауап беру бермеу өздеріңіздің еркілеріңізде, бірақ біз сұрақ қоямыз. Хорошо. Но я не такой шарттар қойыватыр деп ойлақамаңыздар. Я просто попросил. Да? Почему? Потому что на этот вопрос я уже ответил только что, прям сразу. И қазірде одан басқа сұрақтарға сразу жауап бере кетейін. Насчет моих прежних отношений, осы жерде сұрақтар қойылады енді, да. Но оған уже нақты жауап бар. То, что я не хочу это обсуждать. Сен оны талқылағың келмейді. Иә. Мүлдем. Жаңа өмір, жаңа парақшадан бастадым. Иә. Болмағанда елестетейік. Бірақ бұл дұрыс па өткен шаққа деген көзқарас? Болмағанда елестетейік деген. Енді дегенмен ол бір тәжірибе болып келді ғой саған. Любой сұрақ қоя беріңіздер, жауап беремін. Яғни, тәжірибе болып келді дегенде, мысалы, сен айтып отырсың ғой, мысалы, өткен шағы жайлы маған айтпаңдар деп. Бірақ дегенменен, болашақта болу ықтималдығы бар жағдайлар өткен шақта да көрінеді. Ол біздің дальнейший отношениямызға әсер етпесін деген ниетпен ғой. А оны сен өзің шешесің, тигізесің бе ол әсерді, тигізбейсің бе, күдіктенесің бе, күдіктенбейсің бе. Бірақ енді нақтылай кетейікші. Азизаның тарапынан соңғы жарты жылдың ішінде сезінбеген қамқорлықты сезіндім туған күнде, бір кездесуде. Жоқ әлде бұл туған күннің сыртында да бір кездесулер болды ма, ол қамқорлық сезінді? Жоқ, біз бірге сол кезде негізінде студияда болдық бәріміз. Содан кейін туған күн ретінде, уже ана жақта басқа не болды ол негізі. Содан туған күн ретінде, соң бар келейік деді бәрі бір ауызбен, сонымен барайық деді, шештік. Бардық, биледік. Сөйтіп қайттық. Жоқ, негізі мына жерде қамқорлықты нақты айтшы деп тұр ғой, қайерде қамқорлығын көрсетті. Барыңдар, білдіңдер. Ондайды туған күнде Мадина да сыйлады ғой, саған бәліш сыйлады түнгі 12-де, даже Азиза құттықтамаған 12-де Мадина кеп құттықтады ғой. Не ерекшелігі бар деп Шәкең айтып жатты. Қандай қамқорлық? Мысалы, тамақ салып берді ме, шашыңды тарап берді ме, не істеді?
Или Мадина сияқты футболка подарить етті ма деген сияқты, осын әлі кеп жүрсін деген сияқты. Нандай ғой? Тура сол туған күн, мысалы, біткеннің өзінде, е? Азиза сразу бәрінмен ақылдасып, тез-тез со жақты реттестіріп, тезірек жинап-жинап, содан кейін кетейік деді. Со жақты қыздардың бәрі жиналып, молодцы, да. Вот. И помимо этого, не знаю, отношениясының өзі маған деген. Көз қарасының өзі. Сіз деп сөйлей ма? Сіз деп сөйлемейді, но мы на ты перешли. Сол олжас сұрағың бар ма? Жоқ, сұрағым емес, тілегім бар. Иә, шынымен екеуі де жақсы жарасып тұр. Жаңа айтып қалды ғой, алты айда сезінбеген махаббатта Азизадан сезіндім деп. Мен қамқорлықта. Иә, шынында да мен осы уақытқа дейін сүрген өмірімде қамқорлық емес, махаббатты Мадинадан алған сияқтымын. Негізі менің ойымша, әділ қарашы, мына жерде Мадинаны төмендетіп отқан сияқсың, типа Мадина қойшы, ол қамқор емес қой. Бірақ мен ғашық боламын, ол қамқор емес қыз деген сияқты. Ешкімді, давайте айтып кетейін, ешкімді төмендетіп отқан жоқпын. Ешкімді жаман да айтқым келіп тұрған жоқ, иә. Я никогда никого не критикую. Я говорю о своих чувствах, что я в свою сторону почувствовал. Вот. И все. Жоқ, абылай жаң айтып жатсың. Біз неге үйтіп айтамыз үйткені? Бірақ та қараш, қамқорлықтан берген бәлішімен, сыйланған футболкамен өлшенбейді ғой. Және де Мадина мен Әділдің арақатынасында біз всегда Мадинаға айтатын едік. Сезіміңді көрсетші, сен суықсың деп. Әділ соны айтып жатқан сияқты. Өйткені басынан ақ Мадина қатты, білмеймін, Әділге сезімін көрсете алған жоқ қой. Соны айтып жатқан шығар. Оны тек қана Әділ емес, біз де тоқташ. Оны мысалы тек қана Әділ емес, біз де байқадық қой. Мадинаның ешқандай сезімі жоқ, суықтық екенін. Оны балназымың айтпайсың дейсің бе, Құндыз? Иә, соның суықтықты көрсетпе, жылы бол деп балназым айтса болады ғой, екі ортасына түспей. Сендер орталарына түсіп, қазір балназым сендердің ғана сөздерін тыңдатты, Айбекке наезжать етіп, мына жақта себеппен таныс тоқтатып тастады мысалға Мейірбек. Сендер араға түстіңдер ғой, конкретно түстіңдер. Балназым сендерді тыңдады. Балназымға да айтсаң болады ма, жігіт жап-жақсы, сені сыйлап тұр. Саған кеңес керек болса, саған да деп айтпайсыңдар ма енді? Құндыз, егер саған мысалға жаңыл, сен алдың, мен саған ешкімді емеспін, мында әділетпен отқан кезде соншама маған ақыл айтты, иә? Әділет сені сыйламай тағысындағы. Неге сондай әңгіме әңгімелерді сендер дәулетке байланысты қып айтпайсыңдар? Ол ақылымды әпәйбат отырған жігітті, сыйлап отқан жігітті сендер жер қылдыңдар да балназымды былай қып көкке көтеріп тастадыңдар. Қазір отыр басында коронасын шеше алмай мысалға. Жоқ, Құндыз, қараш, мысалы сен сол кезде менің ақылымды тыңдағанда қыз бақытты болып отыратын едің. Және де біздің достықты білемін, көре алмайсың, әрқашан да жаңағы бөтелкелесі деп айтасың. Бірақ та бұл жерде қараш, суықтықты ұнамайтын жігітке ол қалай жылулықты көрсетеді, айтшы, ты вообще түсініп отырсың ба? А сен неге мейранға? Неге жұп болады? Ұнамаса неге жұп болады онда? Сен неге онда мейранға көрсетпедің сол жылулықты? А? Не надо, сколько встреч у вас здесь было. И мен, конечно, саған солай жауап беремін. Сегіз ай отырмын осы жерде, сенен осы көкбеттікке қалай жауап беруге шауға үйренемін, конечно, сегіз ай отырмын ғой мына жерде. Негізінде енді сенен қарағанда мен қалай айтсам екен, сегіз ай деші, сен үшінші маусымда да отырдың ғой бір жыл бойы, молчу же, иә? Екеуміздің ол жағынан негізінде бар ғой, балназым субботадан бері просто маған кектеріп алыпты да, бұл жер пікір талас алаңы болғаннан кейін пікір айтылады. Әлі де айтамын, балназым, сен қызық екенсің, өзіңе жақсы айтқан адамдарды ғана жақтайды екенсің, соның қасынан шықпай мияулап жүреді екенсің да, мысық құсап. Ал саған кім қасы пікір айтты, бұл сенің өміріңнен жоғалып кетеді екен. Онда бұл жерде пікір көтере алмайсың ба? Кет болды. Странно это, сендерге мой адрес айтуға болады. Жоқ, сен айт конкретно, бірақ не үшін ренжисің? Мен саған не по факту жазып отырмын. Они меня добивались, они на мне жениться хотели. Ты сама бегала жігіттерге, сама сезімді білдірді. Болды, болды, қыздар, сырласу кафесіне жіберейін бе сендерді? Азиза, жыныма тиіп отыр, шынымды айтайыншы. Сөйлеспейікші ана жаққа барып. Шынымен де барып сөйлеспейік. Иә. Сейчас пойдем, она скажет, давай, типа, нормально сөйлесейік. Андай, мен сенімен, после этого вообще не хочу нормально разговаривать. Бармаймын дейді. Мейірбекті бірге аласыңдар. Жарайды. Азиза, мына жерде енді Мейірбектің тарапынан дегенмен заңды сұрақ қойылды деп ойлаймын. Дегенмен сендер қазір таныстықты бастап жатсыңдар. Болашаққа әсер ете ме, етпей ме өз қолдарыңда. Бірақ дегенменен сендердің таныстықтарыңды автоматты түрде Мадинамен таныстығымен салыстыратыны ол заңды. Енді көрермен тарапынан да, қатысушылардың тарапынан да, енді көз көргеннен кейін біз енді болмады деген сияқты жаңағы бір сәтте естеліктерімізді өшіріп тастай алмаймыз. Сен соған дайынсың ба бұл салыстыруларға? Иә, әрине дайын болғаннан кейін осы жерде отырмын. Дайын болғаннан кейін осы жерде отырмын. Иә. Туған күннен кейін кездесіп сөйлесулер болды ма?
Туған күнінен кейін бір рет қана бір кездесу сөйлесу болды. Қашан? Сенбі күні ғой деймін. Сенбі күні, осы сенбі күні. Осы сенбі күні. Эфирден кейін. Иә, эфирден кейін. Сөйлесіп көрейік, жалпы мен жайлы не ойлайсың деген сияқты сұрақтар қойдым. Жалпы... сен өзің хабарластың Әділге. Иә, өзім жаздым. Өзім жаздым, сөйлесіп көрейік деген сияқты. Жалпы, егер менімен танысқан келмесе, қазір осы жерде айта салайық, иә, деген сияқты сондай мәселелерді шештік. Қайда өтті кездесу? Мен үй жағымда. А, Әділ сенің үйіңнің жағына келді ма? Иә. Аха, және сол жақта тілдесіп тұрдыңдар. Иә. Қандай әңгіме айтылды, Әділ? Просто сұрақтар. Я спросил о Азизе, хотел больше узнать. Вот. Сонымен не білді? Бәрін... Өзінің өмір жайлы, өзінің өткен өмірін айтты. Вот. Сон бәрін ести. Өткен жеке өмірі ме, отбасылық өмірі ме? Отбасылық та жеке де. Жеке өмірін, жеке өмірі жайлы да толығымен ақпараттармен бөлісті. Шақмырза сұрақ қойса бола ма? Мен Азизаға сұрақ қойын деп едім. Азиза, негізінде сенің қадамдарың, ладно, бірінші қадам туған күннен кейін кішкене өзіңнің сенің де бір ниетің бар екенін көрсеттің, бірақ екінші рет кездесуге жазып, сенің қадамдарың екінші рет үлкен болып кеткен жоқ па жігіт тарапына қаратай? Жігіт кейін мұрын шүйіртеді ғой, сен өзің келдің немесе деген сияқты. Бұндай тақырыптан кейін Әділге де жақсы повод эфирға келуге, сен де сен жақтан бір қадамдар үлкен болып жатыр. Бұл ол жақтан, если менің ешқандай ниетім жоқ болса, мен хабарласпайтын едім да. Менің ниетім болып, и одан кейін мен мұрнымды көтеріп, өзінше ол жүрген ондай болмайды мен жағынан. Аша? Сен мені просто танымайсың. Мен сіз танымаймыз, мен сіз танымаймын қандай адам екеніңіз, бірақ қыз ретінен айтып жатамын. Білет бардың, көңіліңді айттың, түсінікті, иә? Келсең маған, мен анышықпын дегенде. Бірақ кездесуге шақырту деген мен ойымша уже үлкен қадам қыз жақтан. Жоқ, негізі Ботантты айтқанына кішкене келісіп тұрмын да, өйткені біз неге ауызашарға бауырым шақырдың ғой, ауызашарға бардық, бірақ дей тұрғанымен кішкене қыз өзі ұстанымды болып, өзі бүйтіп тиіліп, қосып атсай қойыңдаршы қайықтағы, жоқ келсе бірақ ренжі, қабылдаймын ғой, жалпы любой қыз жігітті қабылдаймын ғой деп, бірақ Әділдің жанына барып отырып алып, бәлішті беріп, андай как будто бұл таныстық тек Әділге, Әділ өзінің проблемасымен жүрді андай. Мен айтып кетейінші, ренжімесеңдер, мен айтып кетсем. Ол жағынан өтірік айтып жатсың енді, абылай. Жоқ. Жоқ, сенің сторисіңді көрген кезде, прямойыңды көрген кезде сен айттың, да, мне неудобно. Мен Мадинамен айырылысып кеткеннен бері мен өзіме ыңғайсыз болып жүрмін өзім. Настроением болмай сөйтіп жүргеннен кейін сен сразу бірден келдің да, Айзамен танысам дегенде біртүрлі болып тұрмын да мен де өзім. Абылай, ол біртүрлі болатын ештеңе жоқ деп ойлаймын, бауырым, өзім қарашы, мысалға. Азиза. Енді Абылай, Әділ деген неудобно деген бәрінің өсіп видеоға түсіріп жатқанын айтқан шығар ол. Жоқ, мына жерде бот айтты ғой, жаңа Шақмырза, сен жігіт адамға бірінші ұсыныс тастаған қате деп ойламайсың ба деп. Менің ойымша саған Ербол келген кезде сенде торымызды баспай, сенде өзің де бір ұнататыныңды білдіруің керек еді. Негізі сенде Ерболда көңілің болды, бота. Өтірік емес бұл, рас нәрсе. Ал сен торымызды басында жігіт маған қадам басын дей берсең, уже келесі сезонда отырасың мына жерде. Мен бұл жерде келіспеймін. Бота бұл жерде тежегішті басатындай Ерболды итерген жоқ, және өзі де қадам басқан жоқ. Кәдімгідей қыз баласының рөлін ойнады. Мен ашықпын таныстыққа, ой салды, сен маған ұнайсың деген, бірақ ары қарай қадамдарды еркексің ба, өзің жаса деді, Ербол жасамады. Бұл жерде салыстыратын дүние емес, бұл жерде расымен де Азизаның қадамдары көптеу болып тұр, және Әділдің жарты жылда көрмеген жылылықты Азизадан бір күнде көрдім деген сөзі өте бір қызық естіліп тұр маған. Жарты жыл бойы сен Мадинадан ешқандай жылылық көрмесең, онда қалай тойға дайындалып жүрдіңіздер, соны түсініп отқан жоқпын мен. Нет, мен я сказал, осы жерге кешірім өтінемін, осы жерге келгеніңізде былай айтқан болатынсыз, барлығы Мадина сен суықсың, сен жақсы көрмейсің дегенде, жоқ, сіздер Мадинаны сыртта білмейсіздер, біздің арамызда барлығы жақсы, кәдімгідей меня все устраивает деп осы жерде жүз рет айтқан болса, сол кезде өтірік айттыңыз ба? Жоқ, я не говорю, что с ее стороны я не чувствовал жылылық, я чувствовал, но я вам говорю, что это было намного сильнее со стороны Азина. Бір күннің ішінде? Да. Мадина, неге ондай әңгіме айтылып жатыр, жарты жылдың ішінде көрмеген жолығымды бір күнде көрдім деп?
Рас менде қарым-қатынастарыңыз суық па еді? Жоқ, суық болмаған. Нормальный болған. Кәдімгі адамдардың ара-қатынастары сияқты болған. Жылы болған. Менде дайын емес жүрдім емес. Менде тойға дайын болып жүрдім, ол да дайын болып жүрді. Енді солай айтып атқанның себебі, және де Азизаға келуінің себебі өзі енді шешімін өзінің, өзі де осы нәрсені қалаған болып тұрбай. Мадина, сен Әділдің студиясына барып, тамақ ішкен кезде жинамай кетіп жүрген бедің, қалай болды? Жоқ, неге Азизаның бір күндегі мына жерді жинастырып жіберейікші деп көмектескені Әділге солай жақын әсерлі болды? Жоқ, мен салыстырғандарыңызды қаламаймын. Мен өзімді мақтағым келмейді, бірақ жүрген жерімде жинастырып жүремін. Ол жақтағы бүткіл коллективтағы адамдарды, қыздарды барлығын танимын, барлығымен араласам, және де наоборот мен көмектеспесем, істеңдер деп отырып алған кезім болмаған. Мен Әділдің сұрағына тоже қарама-қарсы сұрақ қойып кетейінші сізге. Сіз бере алмаған махаббатты тура солай Олжас бір екі күнде берді ғой. Сол сияқты болып отыр, екеулеріңіз теңсіздер негізінде. Да, хорошо. Негізі иә, теңі тең шығар, бірақ бұл сұрақтарды не үшін қойып отырмыз, Әділ? Қараш, мысалы жарайды, енді бұл арыс болды, жаңа парақшадан жаңа таныстықты бастайық деген ниетте дұрыс шығар. Бірақ ол 100% қашан дұрыс болады? Егер шынымен де жүрек кәдімгідей босап, шынымен де өткен шаққа деген тартылыстардың бәрі тоқтап, шынымен де жаңа таныстыққа жүрегің ашық болса, өйткені басқаша болса, Азизаның жүрегі жараланып қалама деп қорқам мен жеке басым. Өйткені Азиза деген кәдімгі, қалай айтайын енді, бірінші күн танып тұрған жоқпын, негіз бұрынғы маусымдарда да қатысушы болған. Жігітке сенгіш, махаббатқа сенгіш, үміт артқыш, тез бауыр басқыш қыздардың қатарынан. Солай ғой, Азиза, анық айтайықшы. Яғни жылы сөйлегенге, жаным дегенге, кәдімгі тез үйреніп қалады, тез сеніп қалады, және тез үміт артып кетеді. Және ол үміт үзілсе, жүрегі қатты жараланады. Жалпы солай жараланып, өзі де кәдімгі кезінде көзінен мұңды шығара алмай жүрген кезеңдері де болған. Оның үстіне қазір, мысалы, анасынан айырылды. Яғни қазір Азизаның өмірінде де сондай бір қалай кризис кезеңі. Және бұл кризистен шығу жолы махаббат деп ойлап келіп отыр ғой. Бірақ егер махаббат мәселесінде де дағдарысқа ұшыраса, онда қыз мүлдем өзін жоғалтып алуы. Я Шах Мырза, оны да біз уже талқылап кеттік. Сол кезде бірінші күн, сол кездескен кездеш, сол кезде мен айттым, уайымдама. Ол жағынан мен уже дұрыс шешімге келдім. И жүрегін ауыртпаймын ол жағынан. Если в плане того, что вы говорите, мен как құрал жағында, как отмщение сияқты, нет, мүлдем ондай емес. Ол жағынан ғана айтып тұрған жоқпын. Мысалы, қараш, былай болуы мүмкін. Сезімім құрғыр әлі басылған жоқ. Менің ақылым мен, санам мен, түсінем. Мадинамен мәселе толығымен жабылу керек, ол шқалай жаңағы жалғасын таппау керек деген дүниені түсінеміз біз бәріміз. Бірақ жүрек оған бірден көне салады деген дүние емес, сенің маған айтқан әңгімең бар еді. Мысалы, қолыңды шауып тастаған сияқты ол, оны мен үйрену керек өмір сүріп деп. Бірақ дегенмен, мысалы, қараш, сен оны жылатпаймын деген ниетпен келіп тұрған шығарсың, бірақ ұнатпай қалуың да мүмкін. Ұнатпасаң да жарғылып алуға дайынсың ба? Ұнатпай ақылмен түсініп тұрсаң, жақсы әйел болады. Ақылмен түсініп тұрсаң, ата-анам разылығын беріп жатыр. Ақылмен түсініп тұрсаң, бұл қыз мені бақытты қылады деп. Бірақ сен тура сол қыз сені жақсы көргендей сезімге жауап бере алмай тұрсаң да жарғылып аласың ба? Менің ойымша сұрақты дұрыс қойған сияқтымын. Жарнамадан кейін жауап.